аппақ болып пар көтерілі тире юны яңғыратып паровоз қышқыртқан тауыр шешітілі. Ол 1953 елда шығарылған. Баштарақ жиңу деп ертілі. Сонра ғаны паровозны ойлап табушы совет инженері Лев Лебедянский құрметіне атылар. Халық тіліндегі есімі Лебедянка. Бүгін аны журналистлар хам туристларға да көрсеттілер. Шушы кішкіне хам торғына кабина ішіне паровозны ертуші де оның ердемшісі хам көмір білен миш яғушы да сыялар. Бірде ортық қызу үшін ки паровоз олға таба барсын үшін аны көмір білен яғып тұрырға керек. Свое время учились еще в 90-х годах. Уз уақытында паровоз юртырға иранген едек. Мақсус оқыттылар. Менім ішім юлына қорап бару. Айонымдағы ярдамшым мишне де қозандағы су көлемінде текшіріп тұра. Этом паровозе работаем. Мишне яққан вақытта ондағы температура 1000 градусқа жете. Әкөмір запасы 18 тонна. Әлігі ретро паровоз сағатына 80 шақырым тездік білен бара алады яны юртушілер. Бұ темір елдағы хоманда харакетте болған бірден бір Лебедянка паровозы. Кыштан ұқ совет шырын хатырләті. Алдындағы юлдызы, қызыл түстегі деталлер барысы да әлікнешік болған, шулай етіп ясалған. Она очень интересна. Ишен бек қызықлы бұл бет тарихи паровоз 19-шы ғасырға қораған техника. Кімнердір аны тұштан ғына көре сұқланып қарай. Әбіз аның ішінде қойнебіз, өзі біз ертебіз. Әлігі пар машинасына танылған паровоз ертуші социалистик қызмет герои Борис Стрижов есімін бергеннер. Біз ұлым білән бірінші тапқыр паровозға отырабыз. Әлекеге поезда истәлікле урынға барабыз. Бик көңілі. Паровозная тяга, как бы она себя уже и жила. Қазір паровозларына сирек ұшыратасың. Шуңа көре халық хам туристлар үшін бұл бек қызықлы экскурсия. Тарихны еске түшіребіз, балаларымызға көрсетебіз, келешек буынға жеткіребіз. Увидеть вживую вот тот паровоз, увидеть вот ту историю. Ретро-паровоз Бошқаладан Зие станциясына юл тұтты. Мұнды шара 25 июнь хам 2 июль күндерінде тағын қабатланашақ. Инзилях Саинова, Алмаз Еддинов, Яңа ғасыр каналы.